Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінде ағымдағы жылы үшінші рет бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтіп отыр. Бұл жолы жұмыс берушілер тек студенттер қатарынан ғана емес, жұмыссыз тұрғындар арасынан да мамандар таңдау мүмкіндігіне ие болды. Өз бетінше еңбектеніп жүргендер мен жұмыссыздар қатарына тіркелгендерден 600-ге жуық адам шақырылған. Бұл жәрмеңке бұрынғыдан өзгерек, себебі мұнда түрлі себеппен жұмыссыз қалған білімді, білікті, тәжірибелі мамандар да болды. 40-тан астам жұмыс беруші кәсіпорындар шағын және орта бизнес саласына түрлі санаттағы қызметкерлер іздеп келді. Сонымен қатар аймақтың тірегі болып тұрған Қазцин, Қанси Авто, Үлбі металлургиялық зауыты, Шүлбі су электр станциясы, ұн комбинаты, құс фабрикасы сияқты ірі кәсіпорындар да маман тапшылығын алға тартып, жұмысшы іздеуде. Бұл жәрмеңке Шығыс Қазақстан облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасы мен Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің карьера құру орталығымен бірге ұйымдастырылды. Аталмыш басқарма басшысының орынбасары Тимур Жүкітаевтың айтуынша, бұл шара жұмыспен қамту бойынша елбасы тапсырмасы аясында өткізілуде. Және мұнда оңтүстік өңірлерден облысымызға шақырылып серпін бағдарламасы аясында білім алған қыз жігіттер де лайықты жұмыс табу үшін барлық жағдай жасалып отыр. Өзім Тау-кен ісінің мамандығын бітірдім. Өзім осы мамандық бойынша жұмысқа тұрғым келеді. Сол үшін осы жәрмеңкеге келіп отырмын. Сол бойынша біраз жерлерге резюме тастадым. Бұйырса алдағы уақытта шақырып қалады деп ойлаймын. Осы ең біріншіден осыны ұйымдастырып жатқан кісілерге, жауапты кісілерге үлкен алғысымызды білдіргім келеді өз атымнан да. Бұл барлық осы бітіруші түлектерге үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Ер азамат болғаннан кейін жаңағы әркім өзі ойлайды ғой, мысалға бір ертең отбасын құрып жақсы өмір сүріп бір еліне үлесін қосқысы келеді. Сол тұрғыдан алып айтқан кезде уже біз раз осы жерді таңдадық, яғни келдік, оқыдық, оқу бітірдік. Ендігі алдағы мақсатымыз сол, енді ары қарай жақсы бір мамандық иесі болып. Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университеті түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші соңғы жылы 92%-дан астам. Бұл тұрғыда жұмыс беруші мен түлектер арасында алтын көпір болып отырған университеттің карьера орталығы екенін айта кету керек. Жәрмеңке барысында әркім өзін қызықтырған кәсіпорындарға бет алып, білімі мен тәжірибесі сәйкес келген тұста түйіндемелерін қалдырып жатты. Бүкіл Шығыс Қазақстан облысына біз электр энергия береміз, сондықтан да бізде жаңа вакантный орындар өте көп бар. Бүгінгі таңда 140-қа жуық. Оның бәрі электромонтерлар, электрослесарьлар және электромонтер по эксплуатации счетчиктер деп аталады, соларды қарайтындар, және шеберлер, мастерлер деп айтады, диспетчерлер бар, аға диспетчерлердің, инженерлердің орындары бар. Күні бүгінге дейін металлург, инженер, тау-кен өндірісі саласында мамандар ауадай қажет. Мәселен, бір ғана Қазцинк зауытының өзінде 20-дан астам бос жұмыс орны мамандарды күтуде. Жұмыссыздық ұғымы бүгінде өзектілігін жоятын уақыт келді деп нық сенімен айта аламыз. Мәселе тек талғам мен таңдауда. Жәрмеңке аяқталмай жатып, жұмысқа орналасу бойынша 100-ден астам келісім жасалып үлгерді. Инабат Қайса, Евгений Духанин, мультимедиалық студия.